Мемлекеттік рәміздер күні қарсаңында мемлекеттік қызметке алғаш рет қабылданғанда салтанатты түрде ант берді. Сөйтіп Б корпусына 7 солтүстік қазақстандық өтті. Толығырақ әріптесім Бану Ахметова баяндайды. 4-ші маусым мемлекеттік рәміздер күні. Мереке қарсаңында мемлекеттік қызметшілер мұнайзалға ант қабылдауға жиналды. Қазақстан халқының алдында өзімнің биік жауапкершілігімді сезіне отырып, елдің конституциясы мен заңын сақтауға халқыма адал да біліктілікпен қызмет етуге салтанатты түрде ант етемін. Еліне халқыма адал еңбек етемін деп ант беріп тұрған бұл Далабай Қабдуәлиев. Ол үстіміздегі жылдың наурыз айында Шалақын ауданы құрылыс қала құрылысы және сәулет бөліміне жетекші маман болып қабылданыпты. Жас қызметкер Б корпусына өту үшін арнайы сынақты жақсы тапсырған. Далабай мемлекеттік қызметші болуды балалық шақтан армандапты. Мен осының алдында құрылыс фирмасында жұмыс істеген, сосын өзім осы мемлекеттік қызметкерге ауыстым. Осы емтихан тапсырдым, емтиханнан жақсы өттім дағы. Енді осы алдымыздағы келе жатқан рәміздер күніне қарсаңда осы ант қабылдау несі шарасы болып жатыр, соған ант беруге дайынмын деп есептеймін. Осы еліме, халқыма, сайланған президентіме осы адал қызмет етемін деп сенімдімін. Барлығы мерекеге орай жергілікті атқарушы органда еңбек ететін 7 мемлекеттік қызметші ант қабылдады. Олардың арасында есепші, қаржылық, шаруашылық және дене шынықтыру және спорт бөлімдерінің жетекші мамандары бар. Халқына адал қызмет етуге ант еткен жерлестерімізге елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың Қазақстан жолы кітабы мен гүл шоғы табысталды. Ант қабылдау рәсімі Қазақстан Республикасының әнұранымен аяқталды. Бану Ахметова, Жұлдызбек Ермұқанов, Мұнысбалдық телеарна.